Египетте бір студент қатты қуанғаннан өліп кетеді. Не деген сұмдық? Олимпиададағы ішіп алған адамның биі. ақш-та қолы жоқ, аяғы жоқ әйел көлік айдау мақсатына жетті. Яғни қолы жоқ адам, аяғы жоқ адам көлік айдайды. Зимбабве елінде жаппай пілдерді атып жатыр. Индонезиядағы футбол ойынында бір ойыншы судьяны бір удармен өлтіріп қоя жаздады. Өлімге әкелген селфи, фотоға түсем деген бір қызды пойыз қағып кетті. Жапондық бір қыз қатты ақшаны экономдап күніне 500 теңге жаратып, 3 жылдың ішінде бір үй сатып алған екен. Сабақты нашар оқитын баланы үйінен ата-анасы қуып жібереді. Бала әбден көше өміріне үйреніп қалып, 1 жылдан кейін қатты байып кетеді. Германия мемлекетінде әлемде ең бір түрлі жарыс өтті. Ал енді құрметті көрермендер, бұл біздің қысқаша аңдатпа болатын, әрі қарай жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Египет мемлекетінде 22 жастағы Мубарак Хусейн Абдул Талиб есімді студент 5 жыл бойы сабақты үздік оқып және соңғы қорытынды экзаменді тапсырып шығады. Және экзаменнің қорытындысы үйіне келеді, бала конвертті ашып қараса, ол жерде ең үздік және ең жоғары бағаны көреді. Студент сол кезде қатты қуанғанның арқасында ажал құшып, жүрегі тоқтап қалады. Африкадағы Зимбабве мемлекетінде пілдерді жаппай атып жатыр. Оның себебі мемлекеттегі азық-түліктердің тапшылығы. Және ол пілдерді браконьерлер емес, кәдімгі полиция атып жатыр. Және атылған пілдердің еттерін қарапайым жұртқа таратып бермекші. ақш мемлекетінде аяғы жоқ, қолы жоқ болып туылған 44 жастағы Тали Осборн есімді әйел ақыры өз арманына жетті. Оның арманы көлік айдау екен. 2020 жылға дейін көлік жүргізу құжатын алмақшы болады. Бірақ коронавирусқа байланысты ол әрекеті тоқтап қалады. Арада 4 жыл өткеннен кейін ол өзіне арналған жасақталған машинаны сатып алып, ақыры төл құжатқа қол жеткізіп, көлікті тізгіндеуді бастап кеткен. Әлемде бұл бірінші жағдай екен, аяғы жоқ, қолы жоқ адамның көлікті тізгіндегені. 2024 жылғы Париж Олимпиада ойындарына брейк-данс би түрі қосылған болатын. Және бұл жарысқа Австралия атынан Рейган есімді бір қыз қатысады. Және ол қыздың көрінісін көріп, залда отырған бүкіл көрермендерді және теледидардың ар жағында отырған көрермендерді күлкіге таң қалдырады. Мына видеода өздеріңіз көріп отқандай, бұл қыздың биі ешқандай бидің икеміне келмейді, жай ғана ішіп алған адамның биі сияқты көрініп тұрады. Және көрермендердің айтуы бойынша осындай адам Олимпиадаға қалай лицензияны ұтып алған, Олимпиадаға мұны кім жіберді, масқара, ұятау деген комментариялар толассыз видео астына жазылып жатты. Мынандай бимен кез келген биге икемі бар адам Олимпиадаға қатысатын сияқты. Индонезия мемлекетіндегі футбол ойындарында бір қызық жағдай орын алды. Футболды бокспен шатастырып алған бір ойыншы қарсылас команданың пайдасына шешім қабылдай берген төрешіні бір удармен ұйықтатып тастайды. Әлгі төрешіні алаңға жедел жәрдеммен келіп алып кетеді. Әлгі футболшы мәңгі бақиға футболдан шеттетіліп, төрешіміз ауруханада комада жатыр екен. Өлімге әкеле жаздаған селфи. Грузия мемлекетінде бір турист пойыз жолдың дәл қасында отырып фотоға түседі және жақындап қалған пойызды байқамай кетеді. Әлгі сәтте пойыз туристі қағып кетеді. Көзбен көріп отсаңыздар, өте қорқынышты көрініс. Барынша қауіпті жерлерде фото суретке түспеуге тырысыңыздар, құрметті көрермендер. Жапония мемлекетінде бір қыз ақшаны қатты экономдап 3 жыл ішінде үй сатып алады. Ол күніне бар болғаны 500 теңге жаратып, және қалған тамақтарды туысқандарының достарының үйінде ішіп жүріп, бір киімді тоздырмай киіп жүре берген екен. Және ол өз үйін сатып алғаннан кейін ол үйді квартираға беріп қойып, квартирадан ішінен тағы табыс тауып, екінші үйін сатып алады. Одан кейін үшінші үйін сатып алады. 10 жыл ішінде ол 3 үй сатып алып, баяғы өз әдетін тоқтатпаған екен. Сол баяғы эконом режимді қосып қойып, күнде 5 теңге жаратып, ақшаны жинап өмір сүріп жатыр екен. Міне таптырмас бизнес идея, бірақ көп адамның бұған деген нәпсісі шыдай алмай кетуі мүмкін. Қытайда 17 жасар баласын сабақты нашар оқығаны үшін ата-анасы үйінен қуып жібереді. Және ол бала көшеде жұмыс жасап, көше тамақтарын жасаумен айналысады. Және ата-ана бұл іс-әрекетіне қатты өкінеді. Себебі уақыт өте келе көшеде жұмыс жасап, әбден ақша тауып үйренген бала бірден байып кетеді. Сол көшеде жұмыс жасап жүріп, өзі көше ресторандарын ашып, 2 жылдың ішінде ешқандай оқуға түспей, университетке түспей байып кетеді. Міне қызық жағдай. Германия мемлекетінде ең біртүрлі жарыс өтті. Кәдімгі өздеріңіз видеода көріп отқандай, кәдімгі ойыншық атты аяқтарына қысып алып жарысып жатыр.
не деген сұмдық я. Осы жарыстан кейін еріксіз өміріміз өте қызықсыз өтіп жатқанына тағы бір көз жеткіземіз. Мына бір көрініске бей-жай қарауға болмайды. Ана атану әрбір әйелдің бақыты десек те болады. Екі қолы жоқ болып туылған мына әйел кісі өз бақытына қол жеткізгендей. Дүниеге сәбиін әкеліп, ол сәбиге барша өте бір ынтық жауапкершілікпен өз баласына қарап мейірімін көрсетіп жатыр. Барлық үй шаруасында балаға қарау жолдарында тек қана екі аяғымен жасап отыр. Міне ана болам деген адамға ешқандай шектеу жоқ екенін осы видеода көріп отырмыз. Міне құрметті көрермендер, әлемдегі бір түрлі қызықты жаңалықтар топтамасы өз мәресіне жетті. Арнаға тіркеліп, лайк басып, қолдау білдіріп қойыңыздар. Видео қаралымы жақсы болып жатса, осы форматтағы видеоларымды түсіруді жалғастыра берем. Сау саламатта аман болыңыздар.